Әғузу биллахи минаш-шайтанир раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллах Тағалаға мақтаулар болсын, оның сүйікті елшісі пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламға сәлем мен салауаттар болсын. Бүгінгі насихатымыздың тақырыбы тілдің кесапаты. Жаратушының адам баласына берген ұлы нығметтерінің бірі ол тіл. Аллах Тағала Құран-ы Кәрімде Әғузу биллахи минаш-шайтанир раджим. Әлем наджаллаху айнайн ва лисанан ва шафатайн. Біз оған көрсін деп екі бірдей көз бермедік пе, сөйлесін деп бір тіл қос ерін бермедік пе деген. Тіл адамды басқа жаратылыстардан ерекшелейтін негізгі белгі. Алла Тағала қасиетті Құранда Әғузу биллахи минаш-шайтанир раджим. Рахман, Алла адамдар мен жындарға Құранды үйретті, адамды жоқтан жаратты, оған сөйлеуді үйретті деген. Адам тіл арқылы иманға келіп, мұсылман болса, тіл арқылы діннен шығуда оп-оңай. Тіл адамның ойын, сезімін басқаға жеткізуші құрал. Қуантатын да тіл, жылататын да тіл. Тілді еркіне жіберсе, арты орны толмас өкінішке апаратын да кездер болады. Айтылған сөз атылған оқ демекші, айтқан сөзіңізді қайтарып ала алмайсыз. 30 тістен шыққан сөз 30 елге әпсетті ақтарып кетеді. Сол себепті тілін құрықтай білген, оған иелік еткен адам бұл өмірдің ұятынан, ақиреттің азабынан құтылары хақ. Аллах Тағалаға серік қосудан біздер аулақ болуымыз керек. Бұл қызыл тілімізбенен. Аллаға серік қосу, онымен қатар бір нәрсеге табыну, Алла кешірмейтін ең үлкен күнә. Жаратушы Алла Тағалаға тән сипаттарды одан басқа бір нәрсеге таңу да серік қосу амалына жатады. Мысалы, Алладан басқадан перзент сұрау, ауруына ем сұрау және тағы басқа деген секілді. Құран-ы Кәрімде Аллах Тағала Лұқманның баласына айтқан сөзі туралы, сонда Лұқман өзінің ұлына уағыздап, «О ұлым, Аллаға серік қоспа, расында серік қосу өте зор күнә» деді. Жаратушы Алла Тағала шексіз рахым иесі болғанымен, өзінен басқаға жалбарынып, одан қажетін сұрап, табынуды ешқашанда кешірмейді. Жаратушыға ортақ қосу жайында Аллах Тағала Құран Кәрімде Әғузу биллахи минаш-шайтанир раджим. Шындығында Алла өзіне серік қосқанды кешірмейді, ал одан басқаны, басқа күнәні қалаған пендесіне кешіреді. Кімде-кім Аллаға серік қосса, ол қатты адасады деген. Алладан басқадан жәрдем сұрау, оған мінәжат қылу жайында Аллах Тағала Құран-ы Кәрімде бүкіл иман келтіргендерді былайша ескерткен. Әғузу биллахи минаш-шайтанир раджим. Уа Мұхаммед, олай болса Алламен қатар өзгеге де Құдай деп жалбарынба. Әйтпесе азапқа душар болатындарының қатарына қосыласың. Абдулла ибн Аббас радиаллаху анху былай дейді: пайғамбардың саллаллаху алейхи вассалам артында келе жатқанда, ол саллаллаху алейхи вассалам маған: «Әй балақай, мен саған мына сөздерді үйретемін. Алланы сақта, яғни жадыңнан шығарма, сонда ол сені сақтайды. Алланы сақта, сонда оны алдыңнан табасың. Бірдеңе сұрасаң, Алладан сұра. Жәрдем тілесең, Алладан тіле. Бүкіл халық жиналып саған бір пайда келтірмек болса, тек Алла жазған нәрсені ғана келтіре алатындығын, және олар саған бір зиян келтірмекке жиылса да, тек Алланың жазғанын ғана келтіре алатындығын білгейсің». Қаламдар көтерілді, парақтар кеуіп кетті, яғни тағдыр тақтасына бәрі жазылды деді. Дегенмен адамдар арасында тілін осы орайда дұрыс қолдана алмай былға болып жататын кездер болады. Ешқандай негіздерге сүйенбестен бір затқа болжам, пайым бере бастайды. Қара мысық кесіп өтсе алдынан жолын болмайды. Бос бесікті тербетпе, балалы болмайсың. Байғыз құс шақырса жамандық болады деп мүлдем негізі жоқ ырымдарға сеніп, соны бұлжымас ережедей қабылдайтын адамдар бар. Ол әрине дұрыс емес. Мұхаммед пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам: жаман ырым исламда жоқ, бірақ маған әлфәл, жақсы ырым, жақсы сөз ұнайды деген екен. Қазақтың жақсы сөз жарым ырыс деген мәтелде осы хадиспен ұштасады. Қазақ халқы да не нәрсені болмасын жамандыққа жорудан тартынады. Сондықтан болмаған іске байланысты келеңсіз қылық көрсеткендерді жаман ырым бастама деп тыйып тастайтын болған. Қазіргі кезде шариғат шарттарын ескермей бір адамның шариғатқа қайшы әрекет жасаған үшін кәпір деп үкім бере салудан тартынбайтын топтар пайда болуда. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам өзінің мүбәрак хадисінде: кімдегі мұсылманды көпірлікпен айыптаса, ол оны өлтіргенмен тең деген. Алла Тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде Әғузу биллахи минаш-шайтанир раджим. Әй мүминдер,
Алла жолында жорыққа шыққанда әрбір жағдайдың байыбына баруға тырысыңдар. Яғни кімнің мүмин және кімнің кәпір екенін анықтаңдар. Әр нәрсеге жіті қарап, әр мәселенің қыр-сырына әбден қанығыңдар. Өздеріңе бейбітшілік тілеп, мұсылманша сәлем бергенге, дүние тіршілігінің өткінші игілігіне, олжаға қызығып, сен мүмин емессің деп айтпаңдар. Біліп қойыңдар, Алланың құзырында мол әрі сан алуан олжалар бар. Бұрынырықта өздеріңде сондай, яғни исламнан, иманнан бейхабар едіңдер. Алла сендерді көптеген нығметке, соның ішінде иман нығметіне бөледі. Ендеше әрбір жағдайдың байыбына барып, әрекет етіңдер. Шүбәсіз Алла не істеп, не қойып жүргендеріңнен толық хабардар деген. Сол себепті біреуді көпірлікке шығарардың алдында ол адамның не үшін ол әрекетте жасаған ойлау керек. Мысалы, адам білместіктен Алланы лайықты емес заттармен сипаттауы мүмкін ғой. Ол көп жағдайда ислам негіздерін дұрыс білмегендіктен туындайтын жағдай. Сол секілді ол қателесуі немесе оны істеуге мәжбүр болуы мүмкін. Және кәпір деп үкім беруші адам мұның барлығын ескере білетін, шариғатты терең оқыған, сауатты, білімді адам болуы ләзім. Тілдің қызметін орынды қолданудың бір жолы өзіне қатысты болған істе сөз қозғау. Өйткені тілін өзіне қатысы жоқ іске араластыруға, бұл араластыру жалпы күнәға батып, соған уақытını кетірген үшін ысырапқорлардың қатарына ену мүмкін. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір хадисінде көркем мұсылманның белгісі өзіне қатысы жоқ нәрсені тастау деген. Шығыс халқында мынандай бір мақал бар: өзіне қатысы жоқ затқа аралассаң, өзің ұнамаған затты естуге душар боласың деген. Сөйлеу барысында сөздің қысқа әрі нұсқа болуы сөйлеу әдебінің негіздерінен. Тамақ қандай дәмді болсын, асыра жеп шамадан тыс қабылдаса, астың мәні кетеді. Сол секілді, сөз інжу маржанмен көмкерілсе де, оны шамадан тыс асыра қолданса, сөздің мәні кетіп, адамды жалықтырары анық. Көп сөйлеген білімді емес, дөп сөйлеген білімді демекші, адамның сөзінің қысқалығы мұсылманға лайықты. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бұбарақ хадисінде Аллаға және ақирет күніне иман келтірген адам қайырлы нәрсе айтсын, немесе үндемесін деген. Сөздің қадірі жайында Асан Қайғы бабамыз: таза мінсіз асыл тас су түбінде жатады, таза мінсіз асыл сөз ой түбінде жатады деп жырға қосқаны осының бір дәлел болса керек. Әр нәрсеге сөз қайтару, сөз таластыру, оны әдетке айналдыру мұсылманға лайық емес сипат. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хадисінде бір күні біз діни мәселеде сөз тартысып жатқанымызда Алла елшісі саллаллаху алейхи вассалам жанымызға келді. Бізге ашуланғаны соншалық, ол кісінің дәл осындай ашулы халін бұрын соңды көрмеген едік. Жанымызға келген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам: сөз тартысуды доғарыңдар, сендерден бұрын келгендер, яғни сендерден бұрын болған қауым осының кесірінен ғана құрып кеткен еді. Сөз тартысудың пайдасы жоқ, сөз таласу зиянды, мүмин адам сөз тартыспайды деп қатаң ескерткен. Яғни орынсыз мән-мағына жоқ сөз таластыру бұл дұрыс емес. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: мен үшін сендердің жек көрінішілерің және қияметте менен алыс болатындарың ол көп сөйлейтіндерің, сөздерінде тоқтамы жоқтарың, тәкаппарлана сөйлейтіндерің деген екен. Хайуан болсын, ақыл иесі адам болсын, жансыз зат болсын, оны қарғауға, лағнет айтуға мұсылманға жатқылық. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің мұбарак хадисінде мүмин лағнет айтушылардан емес деген. Ата-бабамыз өзінің ұрпағына қарғы салма, алғы сал деген нақылды құлағына құйып өсірген. Осы сөзді санасына сіңген қазақ халқы ешкімнің ала жібін аттамай, әр сөзіне ойланып айтып, әр қадамын бақылап басқан. Шындығында қарғыс тектен тек айтыла бермейді. Ол ашу ызадан, екінші адамның озбырлығынан, тәкаппарлығынан туындайды. Сол себепті зұлымдыққа ұшыраған адамның қарғысынан сақ болу қажет. Өйткені ол әлемдердің Раббысына шағымданады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өз хадисінде зұлымдыққа ұшыраған адамның саған жасаған дұғасынан аулақ бол. Өйткені Алла мен оның арасында дұғаның қабыл болуында перде жоқ деген. Әзілің жараса атаңмен ойна демекші, сөз қадірін білу ол нағыз парасаттылық. Алла елшісі саллаллаху алейхи вассалам үлкен кісілермен жылы әзілдескен. Бірде қарт әйел келіп, менде жұмақтағылардың қатарынан болғым келеді, дұға етіңізші деп өтінгенде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам оған: жәннатта қарт кісілер болмайды деп әзілдейді. Мұны тура мағынада түсінген әйел жылап кетіп қалады.
Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ол кісіге айтыңыздаршы, әйелдер қартайған түрінде емес, Алла оларды уыздай жас күйінде жұмаққа кіргізеді деп түсіндірген екен. Құрметті жамағат, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам және бір хадисін айтқым келіп тұр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисінде кімде-кім Аллаға ақирет күніне иман келтірген болса, жақсы сөйлесін, немесе үндемесін деген. Сондықтан әрбір сөзімізді ойланып, байқап, ой елегінен өткізіп барып айтқанымыз дұрыс болады. Өйткені мұсылманның көңілін қирату Қағбаны қиратқаннан да ауыр болады. Сондықтан Алланың берген қысқа өмірімізде бір-бірімізге қонақ болғаннан кейін бір-бірлерімізді ашуландырмай, ренжітпей, бір-бірлерімізге көңілімізге қарай отыра, бұл өмірімізді жақсы, мәнді де, сәнді өткізуімізді Аллах Тағала баршамызға нәсіп етсін. Аллах Тағала баршамызды жақсы күндерде жолықтырсын. Әмин.